Аймақтар дәрі-дәрмек бағасының тұрақтылығы сақталады. Бұл туралы облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықова өңірлік коммуникациялар орталығында өткен баспасөз конференциясында мәлімдеді. Күні кеше аймақ басшысы емдеу мекемелеріндегі ахуалмен танысты. Ауырып жатқандармен күресте қандай қиындықтар бар? Олардың тиісті ем-доммен қамтамасыз етілу жағдайы қалай? Осы сауалдарға сұрақ іздеумен қатар өзекті деген проблемаларды шешу жолдарын қарастырды. Нақты тапсырмалар жүктеді. Дәріханаларға бас сұғып, дәрі-дәрмек қорын да көзбен көрді. Ал бүгін тікелей эфирде баспасөз конференциясын ұйымдастырып, нақты әрекет алгоритмін жариялады. Бірінші, инфекциялық және провизорлық төсек орындарын көбейту. Өңірімізде инфекциялық стационарда 515, провизорлық стационарда 1730 төсек орындар болса, қазіргі таңда облыстық птизиопульмонология орталығы базасында қосымша 120 орынға инфекциялық және шалқия елді мекенде 30 орындық провизорлық стационар ашу жұмыстары 2 күнде жүзеге асырылады. Орын тапшылығы жоқ, егер қажеттілік туындаған жағдайда жеке клиникаларды да пайдалануға келісіміз бар. Вируспен күресте өкпені жасанды желдету аппараты мен оттегі баллондарының тапшылық тудырып отырған жасырын емес. Өңір басшысы осы орайда облыстық көпбейінді аурухана жанынан оттегі өндіретін цех салынатынын айтты. Бұл мақсатқа облыстық бюджеттен 80 миллион теңге бөлініпті. Облыстағы 76 жасанды өкпені желдету аппаратына маусым айында 20 портативті аппарат алынып, қосымша 63-ке тағы да өтінім берілді. Одан бөлек осы аппараттарды алуға жергілікті кәсіпкерлер қолдау білдіруде. Үшінші, дәрі-дәрмектің тапшылығы. Вирусқа қарсы препараттар бар, алайда дистрибьюторлар тарапынан тапсырыста көрсетілген көлем толығымен жеткізілмей жатыр. Қазір халық оның бәрін жаппай сатып алуда. Мысалы алсақ, облысымызда 3 айға жеткілікті дәрілер бір аптада өтіп кетіп, қажетті ем алушыларға жетіспеушілік туындады. Бұл мәселе тек біздің аймағымызда ғана емес, республика бойынша проблема болып туындауда. Тұрғындар тарапынан дәрі-дәрмек бағасының негізсіз көтерілгені туралы арыз шағымдар айтылуда. Өмір мен өлім арасындағы жанталаста пайда көруге ынтызарлардың құлықсыз қылығы қынжылтады әрине. Сондықтан бұл бағытта мониторингтік топ жұмысы күшейтіліп, баға тұрақтылығы басты назарда болады, деді аймақ басшысы. Дәрі-дәрмектің шекті бөлшек бағалар туралы толық ақпаратты дәрі кезек қосымшасынан көруге болады. Осы жерде назарларыңызға сала кетейін, дәріханаларда дәрі бағасының ретсіз өсуі туралы деректер мен сауалдарыңыз болса, аталған қосымша арқылы электронды түрде немесе 40-00-01-109 жедел желілеріне хабарласуларыңызға болады. Жедел желі тәулік бойы үздіксіз жұмысы жасайды. Қазір жедел жәрдем қызметінің жұмысы қызған шақ. Дәрігерлер тәулігіне 2000-ға жуық шақыртуға баруда. Жүктемесі 2 есе өскен. Бұл ретте мамандар тапшылығы сезілуде. Облыс әкімінің айтуынша, медициналық мамандығы бар жастар мен еріктілерді жұмысқа тарту шарасы қолға алынды. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Елбасына туған нәубеттен құтылу үшін халық пен билік бірігіп әрекет етуде. Игілігін берсін. Шолпан Исабекова, Бөгенбай Абасилов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.